Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жарықтың поляризациясы. Polarization of light. You know that the light is an electromagnetic wave. And it has properties of electromagnetic wave. Өздеріңіз білетіндей, жарық бізде электромагниттік толқын. Енді поляризация дегеніміз не? Polarization is a property of wave that can oscillate with more than one orientation. Electromagnetic wave, such as light, exhibit polarization, as do some other type of wave, such as gravitational wave. Sound waves in a gas or liquid do not exhibit polarization since the oscillation is always in the direction the wave travels. Поляризация дегеніміз бұл толқындық қасиет. Және бұл бір бағыттан артық бағыттарда өзінің тербелісін жасай алады. Мысалы, бұған электромагниттік толқындар ие. Бірақ дыбыс толқындары бұған ие емес, себебі ол тек бір ғана бағытта тарайды. Light is an electromagnetic wave. And it oscillates, it have two components. B, it is a magnetic field vector, and the electric field vector, E. And this is a direction of propagation. Мына суретте сіздерде жарық толқын, электромагниттік толқын ретінде көрсетілген. Жарықтың бізде электромагниттік толқын болғандықтан екі құраушысы бар. Бұл электр құраушысы, бұған кернеулік векторы жауапты Е, және магнит құраушысы, бұған индукция векторы құраушысы жауапты. Енді осы вектор бір-біріне перпендикуляр, бұл поляризацияланған толқындарға қатысты. Енді көріп тұрсыздар ғой, мынау бізде көріп тұрсыздар, мына көкпен белгіленген бұл магнит өрісінің векторының бағыты, ал мына қызғылтпен белгіленген бұл электр өрісі. Енді көріп тұрғандай, бұл екі өріс векторы бір-біріне перпендикуляр. Бұл поляризацияланған. The magnetic field and the electric field are perpendicular to each other. It is the main property of polarized wave. Мынау бізде таралу бағыты. Propagation, таралу. Electromagnetic wave. It consists of vibrations of electric field and the magnetic field. The electric field and the magnetic field are perpendicular to each other and in phase. Electromagnetic wave is a transverse wave. The speed of electromagnetic wave is 3 multiplied 10 in 8 degree meter per second. Next, please look at the picture. This is an electric field and this is a magnetic field. Polarized light vibrations lie on one single plane only. Unpolarized light, superposition of many beams in the same direction of propagation, but each with random polarization. Поляризацияланған жарықта тербелістер тек бір ғана жазықтықтың бойында болады. Ал поляризацияланбаған жарықтықта әр түрлі бағыттарда болады, көріп тұрғандай. Methods of polarizing light. Мына суретте, мына презентацияда біз жарықты қалай поляризациялау керек әдістермен танысамыз. It is possible to transform unpolarized light into polarized light. Polarized light waves are light waves in which the vibrations occur in a single plane. Бір ғана жазықта. The process of transforming into polarized is known as polarization. Поляризация дегеніміз поляризацияланбаған жарықты поляризацияланған жарыққа айналдыру үрдісі. Енді осы үрдістерді қарайық. Polarization by transmission. Өткізу арқылы поляризация. Polarization by reflection. Reflection бұл, өздеріңіз білесіздер, шағылу.
Polarization by refraction, сыну арқылы поляризация. Polarization by scattering. Scattering, this is a new term. Шашырау, рассеяние, transmission, уду. Енді қараңыздар, мұны екі поляризатор көрініп тұр. Polarizer, поляризатор. Incident beam, түсуші, шоғыр. Бұл түсуші шоғыр, өздеріңіз көріп тұрса, бұл поляризацияланбаған. Мұнда әр түрлі бағытта жаңағы тербелістер жүріп жатыр. Поляризатордан өткеннен кейін бұл жаңағы тербелістер тек бір бағыт бойымен тұр. Polarization by transmission. Өткізу арқылы поляризация өздерін көріп тұрсыздар. When the pickets of both fins align within the vertical directions, a vertical vibration can make it through both fins. Polarization by reflection. Reflection бұл бізде шағылу. Егер бір беттен шағылған кезде, мынау мысалы бізде поляризацияланбаған жарық, ал шағылғаннан кейін өздеріңіз көріп тұрсыздар, тек бір бағытта бұл поляризацияға. Reflection of light of non-metallic surfaces results in some degree of polarization. Металдық емес беттерден шағылған кезде поляризацияланбаған жарық поляризацияланға айналады. Polarization by refraction, сыну арқылы белгілі бір ортадан сынған кезде, мысалы, мынау бізде түсуші инцидент поляризацияланбаған, ортадан сынған арқылы, бұл көріп тұрсыздар, тербелістер тек бір ғана жазықтықта шоғырланған, бұл поляризацияланған. Polarization by scattering, шашырау арқылы. When light strikes the atoms of a material, it will often set the electrons of those atoms into vibrations. The vibrating electrons then produce their own electromagnetic waves that it radiated out in all directions. These vibrating electrons produce another electromagnetic wave. This scattered light is partially polarized. Егер жарық материалдың атомдарымен кездескенде, ол оның электрондарын тербеліске ұшатады. Сосын мына тербелістегі электрондар өздерінің жеке электромагнит толқынын тудырады да, бұл әр түрлі бағыттарда тарала бастайды. Бұл тербелуші электрондар басқа электромагнитті жарық толқынды құрайды. Осы шашыраған жарық жартылай поляризацияланған болып келеді. Поляризация polarizing material. This is a formula. I0 square cosinus Q. Where the I, it is an intensity. Интенсивтілік. Қарқындылық басқаша айтқанда. Мынау соңғы қарқындылық, мынау бастапқы қарқындылық. Енді көріп тұрсыздар, мынау түсуші. Поляризатордан өтеді. Және егер бастапқы жарықтың бағытымен поляризацияланған бағыттың ортасы, ол косинусты құрайды. Енді күнделікті өмірдегі поляризация. This photograph should be compared with the one above. In this photo, the reflected glare that was seen on the water surface, this is this photo, has been removed by the use of a polarized filter. It is much easier to see the sidewalk below the water surface. Егер біз поляризатор фильтрді қойсақ, мұнда біз мына екі суретті салыстырсаңдар, мысалы, мұнда қатты анық көрінбейді, ал мұнда бізде анық көрініп тұр шағылған. Себебі мұнда біз поляризациялайтын фильтр қойдық. Мысалы, мына әртүрлі бағыттарда бұл кәдімгі күнделікті жарық қой, әртүрлі бағыттарда көрінеді, сондықтан бұл дұрыс көрінбейді. Ал мына жерде біз поляризацияланған жарықты қолданған кезде бұл өте анық көрініп тұр. Енді мына екеуінде мысалы қараңыздар, мында әртүрлі нәрселер шағылып тұр, мында анық көрініп тұр. This photograph should be compared. The reflected glare seen on the glass panels of the lab cabinet has been removed by the use of a Polaroid filter. It is much easier to see what is present inside of the lab cabinet. This set of two photos provides another example of
How a Polaroid filter can block the unknown glare that is caused when light becomes polarized upon reflection. Мына екі поляризацияланған, поляризацияланбаған. Келесі, action of Polaroid sunglass. Light reflected from surface like a flat root of smooth water is generally horizontally polarized. This horizontally polarized light is blocked by the vertically oriented polarizers in the lenses. Vertically polarized light from objects. Unwanted glares are usually horizontally polarized light. Бұл бізде мысалы, көз әйнегі, бұл көз әйнегінің мысалында біз поляризацияланған және поляризацияланбаған жарықтың мысалын көре аламыз. Stress analysis. Polarized light is often used in the stress analysis of molded plastics. Polarized light passing through molded plastics will reveal stress marks and stress patterns that wouldn't otherwise be apparent to the naked eye. The plane of polarization of polarized light is rotated by these molded plastics at any location where the plastic is stressed. The amount of rotation depends upon the wavelength of light. White light consists of various wavelengths, each associated with a distinct color. Using Polaroid filter and rotating it reveals stress patterns in various colors at various angles of rotation. Stress деген біз мұнда кернеу. Кернеу анализы көрсетілген, бұл да поляризациямен бізде тығыз байланыста. In 3D movies, бұл заманауи, мысалы, сіздер кинотеатрға барғанда, кәдімгі көз әйнегісіз, арнайы көз әйнегісіз қарағанда, сіздерде 3D бейне көрінбейді. Себебі бұл жарық бізде поляризацияланбаған кәдімгі көзбен қарағанда. Ал егер сіз көз әйнегін көргенде, бұл жарық поляризацияланған болып келеді де, бұл өте анық көрінеді. То есть сіздерге поляризатор, поляризациялайтын көз әйнектер поляризацияға арналған. Себебі кәдімгі жарық ол әртүрлі бағытта тербеледі де, бейнелер анық емес. Ал егер сіздер поляризаторды қондырсаңдар, онда бейнелер анық болады. Seven segment LCD. Бұл бізде LCD liquid crystal display. Сұйық кристалл экранды, сұйық кристалды экран, бұл қазіргі телевизорларда қолданады. Бұл да осы жарықтың поляризация үрдісіне, құбылысына негізделген. Себебі не ғұрлым жарық поляризацияланған, сол ғұрлым бізде бейнелер, суреттер анық болады. Мынау да бізде негізгі схематикалық түрі. The sky is blue, the tiny particles in the atmosphere, abated scattering, short the wavelengths, blue light, then the longer wavelengths, red light. Неге бізде аспан көк? Себебі көк толқындар бізде көбірек шашырайды. As sunlight passes through the atmosphere, but the scattered blue light gives the atmosphere an overall blue glow. Негізі аспанда бізде бүкіл түрлі жарықтар бар, бірақ көк именно жарықтың көк құраушысы бұл көбірек шашырайды. The sunset is red because at sunrise, sunset, sunlight enters our atmosphere at a shallow angle and it travels a long distance before reaching our eyes. Неге бізде кешкісін аспан қызғылт сары болады? Себебі бізде атмосфераға күн жарығы түскенде ол белгілі бір бұрышпен түседі. Осы бұрышпен түскен кезде бізде қызғылт немесе сары түстер көбірек шашырайды. Мынау бізде негізі интернеттен алатын ссылкалар. Осы біздің тақырыбымыз. Thank you for your attention.